Мен үйдің 5-ші қызымын. Үйде 7 қыз бала, анам ұл туамын деп туа берген. Алайда Алла ұл бермей 7 қызды сыйлады. Анамның мінезі бар. Үйді басқарып әкеме сөзін жүргізеді. Әкем байғұс жетім бала. Әркімнің қолында жалтақтап өскен. Анам болса баршылық жерде өскен, мінезді ерке қыз болған. Нағашы әжем орыс қызы, атам қазақ. Сондықтан болар метис. Анамның сұлулығы басқаларды еріксіз тартатын. Ауылдағы ең бай, малы көп, сыйлы үйдің келіні болған анам. Қызды болған соң күйеуімен, үй ішімен ұрсып, ол үйден кетіп тынады. Бәлкім мінезіне қайын жұрты шыдамаған болу керек. Бір қызбен қайтып келген анам көп ұзамай екінші рет тұрмыс құрады. Өйткені бірінші күйеу үйленіп кеткен. Бұл хабар анамның жүрегін жаралаған болар. Бәлкім ашумен бе білмеймін, менің момын әкеме тиіп алған. Менің әкем анамның бұрынғы күйеуінің үйінде малшы, бір жағынан сол үйде өскен. Яғни менің әкем мен анамның бірінші күйеуі туыс ағайынды жандар. Анамның қалай қайтып басы бос үйленбеген әкемнің әйелі болып шыға келгенін нақты білмеймін. Әкем анамның сұлулығына қызыққан болар. Бұлай әкем момын болса да, сырт келбеті тартымды жігіт, қой көзді, қою қара қасты бойшаң. Менің көздерім, қастарым әкеме тартып, анам сияқты аққұба қызбын. Мен де сұлулықтан кенде емеспін. Бірақ анамның бірінші күйеуінен туған әпкем қара қыз болды. Менің әкемнен туған 6 қыз аққұба болдық. Тек үйдегі ерекшесі сол әпкеміз. Десе де біз бойжетіп, сол әпкем дүниеден өткенше әкесінің бөлек екенін білмедік. Бәріміз бір отбасының қызы секілді өмір сүрдік. Анам мен әкем бас қосып, ол ауылдан бір жола көшіп кетті. Өйткені әкемнің туыстары ұрыс шығарып, анамның туыстары да тыныштық бермегендіктен басқа қаланың қашық бір ауылына көшіп кеткен. Солай өмір сүріп, бірақ анам әкемді сонша басынады. Әкем байғұс анамды шын сүйеді, әйтпесе әлде қашан тастап кетер еді. Анамның сондай ит мінезіне екінің бірі шыдамас. Арада қаншама жылдар өтті. Үлкен әпкелерім тұрмыс құрып кеткен. Ол кездері мен баламын. Үлкен әпкем қалада бай жерге келін болды деп, анам жер көкке сыйғызбай мақтайтыны еміс-еміс есімде қалыпты. 7-ші сыныпқа көшкелі жатқанда анам менің киімдерімді жиып, сен қыз қаладағы әпкеңнің үйінде тұрасың деді. Басында менің алдымдағы менен 3 жасқа үлкен әпкем айтты. Мектеп бітіруіне соңғы жыл қалған әпкем келіспей, мінезі анамның мінезінде еді. Мен ғой байғұс әкеме ұқсап қалған момын едім. Кім не десе де көне беретінмін. Әрі үйдің бар шаруасын жасайтын да мен. Бала кезден мінезді әпкелерім жұмсап, сонан үй тірлігіне өте жақын болдым. Есесіне сабағым нашар. Бірнеше жыл бұрын үйленген әпкем қанша жыл көтермей, 2 жыл аралығында дүниеге тұңғышы қыз баланы әкелген. Бұлай естігенім болмаса, ол сәбиді міне 3 жасында енді көріп жатырмын. Анам бізді көп аса әпкемнің үйіне әкелген емес. Әпкемде бауырларын шақырған көрмедім. Осы қызын туғалы әпкем жиі ауырып, енді аяқтан тұра алмай қалған көрінеді. Мен бұл үйге қызметші ретінде келдім десем де болады. Жаңа мектепке орналасып, сыныптастарыммен тез араласып кеттім. Сыныптағы оқушылар өзім сияқты сабаққа ынтасы жоқ. Бірақ осы мектепке келгелі менде сабақ оқуға деген зейінім ашылып, ол оқушылардан сәл де болса алды болдым. Мұғалімдер мақтаған сайын мен де барынша сабақты жақсы оқуға тырысып жүрдім. Әпкемнің үйінде көп жұмыс жоқ. Ара-тұра үй жинап, тамақты арнайы бір апа күндіз келіп дайындайды. Мен тек әпкемнің қызын бағамын. Ал жездем алғаш келген күннен бастап мені жылы жүзбен қарсы алды. Ауылда әкемнің және басқа да ер адамдардың әбден ескі лас киім кигеніне көзім үйренген. Жездемді көріп сәл таңғалғаным рас. Әкімшілікте қызмет жасайды. Сондықтан болар үстінде үнемі костюм шалбар, қымбат әтір. Үйге келгенде де тап-таза киімдерін киіп, жатар алдында бетіне крем жағып, өзіне сондай қатты қарайды. Ауылдағы анамның өзі олай бетіне крем жақпаған. Көп аса үйге кеш келеді, кейде келмейді. Сөйтсем көңілдесі бар екен. Ауру әпкемнің көзінше көңілдесін үйге келіп, бір төсекте болатынын талай көргенмін. Ол кезде ненің не екенін білмейтін шағым.
көңілдесі үйге күндіз келеді. Сол кезде жездем үйдегі тамақ пісіретін апаға ақша беріп, екі қызымды паркке апарып қыдырып келіңдер дейтін. Мені қызым дейтін. Мен парк дегенді естіп қуанатын едім. Кейін есейіп ес білгенде ғана жездемнің сұмдық әрекетін білдім. Арада 2 жыл өтті. Әпкемнің ауруы жазылмай асқына берді. Емдету үшін біраз қалаларда үй көрмей айлап жататын болды. Ол кезде мен 9 сыныпта оқитын, үйдің барлық тірлігін алып жүретін, әрі әпкемнің тәтті қызын бағып керемет күн кешудемін. Ал жездем болса маған өте ерекше қарайтын. Бойжеткен мені кішкентай қызымен жиі қыдыртып, қалаған киім керектілерінің бәрін алып берді. Осы үйге келгелі қызым деп атайтын еді. 9 сынып оқығалы тәтті қыз деп атап жүрді. Ал мен ештеңе де ойламадым. Ауру әпкем үйде 10 шақты күнде болатын. Кейде 5 күнге жетпей ауруханаға түседі. Қан қысымы жиі көтеріледі. Анамның айтуынша дуа жасалған дейді. Осы күнге дейін қанша қалаға барып ем алса да еш нәтиже жоқ. Ал мен 9 сыныпта парталасым Русланға ғашық болдым. Ол да мені сүйді. Жездемнің арқасында әдемі қымбат киімдер киіп, сыныпта жарқырап жүрдім. Әрі сұлулығым тағы бар. Әкеме тартқан қой көзді, қара қастарым, ұзын кірпіктерім менің сұлулығымды мұнан әрі сұлуландыра түскен. Біраз мен деген жігіттер сөз айтып, мереке сайын сыйлық ұсынады. Соның ішінде Руслан да үміткер. Жаңа жыл мерекесінде менің я деген сөзімді алған жігіт мені құшақтай айналдырып жіберер емес. Екеуміздің сол күндеріміз өте бақытты жылдар еді. Мектеп бітіргенше қол ұстасып, ел аузындағы қозы мен баяндай болдық. Екеуміздің арманымыз көп еді. Мектепті ойдағыдай бітіргенімізді тойлап, үйімізге тарқастық. Ертеңіне ауылға баруға жиналған мен әпкемнің қызын да дайындап бірге ауылға барып келетін болдық. Сіңілім Ғайша ол кезде 7 жастағы қыз болды. 3 жасынан бастап мен бағып келемін. Сондықтан менің жанымнан бір елі қалмайды. Мен де Ғайшаға қатты бауыр бастым. Құдды анасы мен қызындай. Анасы үйде болмағандықтан бұл қыз іздемеді. Ес білгелі менің жанымда. Басқа қалаға оқуға да осы Ғайшаны қимай. Мұнан жездемнің де нұсқауымен Қарағанды қаласына оқуға тапсырдым. Руслан Алматы қаласына тапсырды. Оның әке-шешесі Алматыдан жер алып, сол жаққа үй соққалы жатыр. Қарағандыдағы үйін сатуға қойды. Солай екеуміз екі жақта болдық. Десе де байланысымыз үзілмеді. Мереке сайын Алматыдан мен үшін Қарағанды қаласына келеді. Ал менің кешкі жігітіммен кездесуіме шыққаным жездеме ұнамады. Кеш бата боянып, жездеме ескертіп шығатын әдетім бар еді. Жездеме сыныптастарымен кездесеміз дейтін мені соңғы кезде қатты тексеріп, бірде Руслан екеуміздің қол ұстасып, үй алдына келгенін көріп қабағын шытты. Сөйтсе менің қызғанып жүр екен. Көп ұзамай әпкем қайтыс болып, бәріміз қайғыру үстіндеміз. Бірақ жездемнің қаншалықты қайғырғанын білмедім. Ер адам болғасын аса қатты қайғырғаны білінбеді. Ең сорақысы, әпкемнің 40-ы өтпей жатып, ішімдікке сылқия тойған. Мені қызындай көрген жездем менің арымды төкті. Анам қызының 40-ы боламын дегенше үйде болған. Алайда сол күні Ғайшаны алып, ертең қайтып келемін, ауылға барып келуім керек. Жолда ауырып қалса, Ғайша сүйеу болар, жанымда болсын деген сөзіне мен байғұс сендім ғой. Жездем кешке қарай такси шақыртып, Ғайша екеуін салып жіберді. Мен үйде жездем екеуміз жалғыз қалдық. Бұрында солай жалғыз қалып жүрміз. Сол күні анам мен жездем бөлек бөлмеде ұзақ сөйлескен еді. Арасында ұрыс та естілді. Тыңдайын десем, шыны керек, біреулердің сөзі маған не керек деп те ойладым. Мен ойладым. Анамның шәң кеткен даусын естігенде әпкемнің өліміне жездемді кінәлаған болу керек деп. Алайда ол ұрыстары мен жайлы екен. Әттең, сол күні есіктің сыртында сол ұрыстарын тыңдағанымда бұндай азапты күндерім болмас еді сірә. Сол күні жездем анама мен туралы мынадай әңгіме айтқан екен. Бөлмеге оңаша анам шақырған жездем: апа, қазір мен сізге өте ауыр әңгіме айтамын, бірақ сіз ашуланбаңыз, мен бәрін өзім реттеймін.
Тек сіз келіссеңіз болды. Шошып кеткен анам сол жерде дауыс көтерген екен, жездем сабырға шақырып. Апа, қызыңыз Гүлдерайымның аяғы ауыр. Бір жігітпен кездесіп жүрген екен, сол жігіт бүлдіріп тастап кетіпті. Өзіне қол салуға дейін барды, әлі де сондай күйде жүр. Бәрінен де сіздердің естігендеріңізді қаламайды байғұс қыз. Бір қызыңыздан айырылдыңыз, енді тағы да қызыңыздан айырылу сіз үшін үлкен соққы. Егер қарсы болмасаңыз, мен Гүлдерайымды әйелдікке алғым келеді. Мүмкін болса сол істі бүгін Гүлдерайым екеуміз оңашада шешсек. Батаңызды беріңіз. Бұл жерде Гүлдерайымның ішіндегі сәбиінің еш жазығы жоқ. Жастықпен қателікке ұрынды. Мен ол қызды өмір бойы алақанымда аялап өтемін деп еркек басымен анамның аяғына жығылған екен. Ал шарасыз анам не істерін білмей жылай беріпті. Бәлкім бізге қатал көрінгенімен анамның жүрегі бізді жақсы көреді. Ұзақ ойланған анам келісіпті. Кезінде өзі де бір баламен үйінде отырды ғой. Менің де солай болғанымды қаламады сірә. Ол бөлмеден шыққанда маған біртүрлі көзбен қарағаны сол екен. Маған бір ауыз сөз айтпауының да себебі бар. Әккі жездем барынша мені өзіне қол салады деп анамды сендірген. Қарық сатқан сол күні мен өзіме қол жұмсап ауруханадан бірақ шықтым. Әкемде көрген адам арымды төгіп әйелі болуын сұрағанда, бұл өмір мен үшін тозақ болып кеткендей көрінді. Полиция қызметкері келмей тұрып, дәрігердің қалтасына ақша тыққан жездем есімді жиған бойда мені ол жерден әкетіп қонақ үйге апарды. Қайта-қайта кешірім сұрап, аяғыма жығылып, тіпті сүйетінін айтқанда, мен одан қаншалықты жиіркенгенімді ол түсінбейді, әлде білгісі келмейді. Жасы менен әлде қайда 13 жасқа үлкен. Жасын қоя бердім. Әпкемнің топырағы кеппей тұрып, мынадай сорақы іс жасағанына түңіліп кеттім. Қонақ үйде мені қанша көндірсе де, еш уақытта жездемнің әйелі болуға келісім бермедім. Бұл қылығыма ашуланған жездем мені бопсалауға кірісті. Жарайды, есік әне кет. Бірақ есіңе сақта, қай жерде жүрсең де сол жерге барып, мен бала кезден бастап көңіл қос деп елге жария қыламын. Сосын Ғайшаны өз қолыммен буындырып, артынша өзім өлемін. Өлер алдында бәріне кінәлі сен екеніңді хатқа жазып кетемін. Ұмытып барамын. Сенің шешең маған әйелдікке беруге рұқсат берді. Кеше түні әдейі үйден кетті, бізді оңаша бірге болсын деп. Анамның рұқсат берген естігенде жүрегім тоқтап қала жаздады. Бір жағынан Ғайшаны өлтірем дегені жаныма қатты батты. Мен амалсыз мына сөздерден соң жездемнің әйелі болуға келістім. Алайда 2 жыл тұрсам да төсекке бірге болмадым. Онымен бір үйде тұрғаным үшін қатты қиналғанымды ешкім түсінбеді. Сол 1-2 жылда мен не көрмедім. Алла ешкімнің басына бермесін. Өмірден түңіліп кеткенмен бұл өмірді не үшін сүріп жүргенімді білмеймін. Русланға соңғы рет амалсыз өтірік айттым. Алло жаным, қалайсың, сенің даусың сағындым дейді. Әпкем қайтқалы енді сөйлесіп тұрмыз. Әпкемнен айырылдым. Жылап ары қарай айта алмай, сәл өзіме келіп, енді мені іздеме, мен тұрмысқа шыққалы жатырмын, сау бол. Телефонды өшіре салдым. Сол күні кешке ұшақпен немесе көлікпен бе жездемнің үйіне жетіп келген Русланды терезеден көріп, өксігімді баса алмай жылай бердім. Жездемнің ол кезде аңдағаны мен әрине. Есік алдында Русланға Гүлдерайым енді менің заңды әйелім деп бақырып айтты. Бұл сөзге сенбеген Руслан басын ұстап жерді жұдырығымен ұра берді. Гүлдерайым, шықшы, жеке сөйлесейік деп айқайлап қояды. Менің шығуға батылым бармады. Не айтамын, не деймін? Болса да мен ол ойлағанда енді пәк емеспін. Есік алдынан кетпеген Русланды жездем жұдырықтауға көшті. Ары қарай терезеден қарауға тәтім шыдамады. Сол кезде әттең-ай, бәрін тастап Русланмен еріп кеткенімде бәлкім өмірім өзгеріп, бәрі де аман болар еді. Жездемнің де, Ғайшаның да өлімі болмас еді деген қайғы ойдан әлі күнге дейін арыла алмадым. Одан кейін 2 рет Руслан келді, бірақ мен терезеден ғана сығалап, онымен кездесуге шықпадым. Менен сонша көңілі қалған ол, одан кейін қайтып мүлде келмеді. Әпкемнің орнын басқан мен бұл үйде Ғайша үшін жүрдім, оқуымда жайыма қалды. Мына өмір қызық емес, ол аздай өз бауырларыменен безінді. Олардың айтатыны, мен әпкемнің байлығы үшін жездемді айналдырған сорлы екенмін. Бұл сөздерді бауырларымның аузынан естіп, бір жылап алдым.
бір күн болдық екен деп жездем мені қасына жатады деп қатты қателесті. Кеш бата Ғайшаның жанына жатып, есікті тас қылып бекітіп үнемі одан қашып жүрдім. Бірде күндізгі уақытта жездем үйге келді. Ол кезде Ғайша сабаққа кеткен. Ас үйде ыдыс жуып жүрген едім. Ол көп аса күндіз үйге келмейтін. Екінші қатыны көңілдесінің үйінен шықпайтын. Екеуі бір жерде жұмыс жасайды. Үйде жалғыз қалғанымды білген ол маған тиіспекші болды. Дереу пышақты алған мен. Егер жолайтын болсаң өзімді өлтіремін. Одан кейін не істесең де маған бәрібір. Сен айуан, менің өмірімді құрттың. Маған мына өмір қызық емес. Тірі жүрсем ол Ғайша үшін жүрмін. Айқайлай жылап өзімді өлтіруге дейін бардым. Ол қорыққан болу керек. Жарайды, мен кеттім. Тек пышағың тасташы деп үйден шығып кетті. Одан кейін 3 күн бойы үйде болмады. 4-ші күні келді. Көңілдесін осы үйге тұрғызбақшы. Маған десе оны әйел тұрғызса да, жездеме деген көңілім әлдеқашан суыған. Сондағы ойы мені көңілдесімен қызғандыру екен. Ал мен қызғанбақ түгіл, жездемді жек көргенім былай тұрсын, жүзіне қарауға жеркенемін. Қанша жерден ұятта болса айтайын, олар күндіз менің көзімше неше түрлі ерсі қылық жасайды. Сол кезде есіме әпкем түсті. Байғұс әпкем-ай, бала кезде менімен қызын саябаққа барыңдар деп шығарып жіберетін. Сол кезде ауру әпкемнің көзінше осы тірліктерін жасайды екен ғой. Мына екі арсыз. Бір қызығы жездемнің көңілдесі мені жездемнің әйелдікке алғанынан бейхабар екен. Осылай жүрген бұл арсыздардың үстіне анам түсті. Мені, немересін сағынған анам үйге келді. Екі арсыз білгендерін жасағанда мен бөлмемді құлыптап алып құлағым ештеңе естімеу үшін жастықты басыма басып жататынмын. Бар ойым Русланмен өткен күндерімді ойлап, жылағаннан басқа қолымнан ештеңе келмей. Анам шыны керек, әпкем қайтқалы бұл үйге аяқ баспаған. Арада 2 жылға жуық дегенде келіп тұр. Мен де сол уақытқа дейін ауылға аяқ баспадым. Бауырларым түгіл ауыл аймақ менің жездеме әйел болғанымды біледі. Ар жағын айтпай-ақ қойдым. Олардың көздеріне түсу мен үшін тозақ отын басумен тең. Есікті тарсылдата қаққан анамды олар күтпеген. Есікті үстіндегі ашық-шашық киіммен шыққан көңілдес ашқанда анамның қандай күйде болғанын айтпаса да белгілі. Бұл екі арсыз түскі үзілісте үйге келіп тамақтарын ішіп, осылай жаман істерін жасап қайта жұмысқа кететін. Айғай салған анамның даусын естігендей болдым, бірақ анам екеніне сенбей есікті ашып қарасам, иә, анам екен. Мен анамды жек көріп осынша уақыт бойы іздемеді деп ойлайтынмын. Бірақ бұл ойым қате екен. Ашуға булыққан анам әлгі қатының шашын жабысып сүйрелеп жүр. Жездеме қарап қолына түскен затты лақтырып жатты. Екі дүниеде де оңбай кеткір. Бір қызымды ажал құштырдың, енді бірін жас өмірін қор еттің. Әй оңбаған-ай, Гүлдерайымды әйелдікке алғанда не деп едің маған? Сол кезде анамның уысынан босап шыққан көңілдесі жан айқайы шығып шәң кетті. Сен оңбаған, өз балдызыңды әйелдікке алдың ба? Сонда мынау сенің әйелің ба деп мені нұсқап. Мен бөлмеден шыққан бойда анама қарап жылап тұрмын. Анам қасыма келіп құшақтап, екеуміз де жылап босап жатырмыз. Әлгі көңілдес жездемнің жағасына жабысып, шыныңды айт деймін, сен онымен болдың ба? Ол сенің әйелің бе? Аузын әзер ашқан жездем. Иә, ол менің әйелім, біз бірге болдық. Сені тек ол қызғансын деп осы үйге тұрғыздым. Немене, менің әйелім боламын деп ойладың ба? Шындықты естісең, енді үйден кет деп көңілдесін үйден қуған жездеме сөзім жоқ. Ашуға булыққан көңілдесі өзінің сонша қоқыс сияқты тастай салғанына әбден намыстанып. Қара да тұр, мені жылатқаның үшін жазаңды беремін. Қанша жыл бойы бірге тұрып, бірге жатып жүрсе де, араларында бала жоқ, жездем қаламаған болар. Өйткені қызына да әке болып жарытқаны шамалы. Анамда бар ашуын шығарып, сол жерде шындықтың беті ашылды. Ғайшаның мектебіне барып, ол қызды алып пәтер іздедік. Ескі пәтерге уақытша анам, мен, Ғайша үшеуміз тұра бастадық. Ғайшаның қасында мен болсам болғаны әкесін іздемейді. Тек үйден не үшін кеткеніміз сұрайды. Кейін айтамын деп ол қызға ештеңе айта алмадым. 2 күннен соң анам ауылға барып заттарын әкеліп, мен жұмыс іздей бастадым. Енді ғана бас көтеріп өмірім өзгергенде болғанда жездемнің қайтыс болғанын естідім. Оны мектеп басшылығы айтты. Естігенде жүрегім тоқтап қалардай күй кештім.
Бәрінен де әкесінің өліміне Ғайша мені кінәлайды деген ой маза берер емес. Мен ойлаған едім, жездем көңілдесімен қайта табысып өмір сүріп жатқанына іштей 100% сенімді болдым. Не себеп, не үшін екені белгісіз, жездем өз-өзін асыпты. Соңғы бір айда жұмысқа бармай үйде ішімдік ішіп, онан жұмыстан қуылған. Соңы өзіне қол жұмсаумен аяқталды. Осыдан кейін менің бір түнім тыныш болмады. Қаншама ойлар маза бермеді. Жездем мені шынымен ұнатып, менің кеткенім үшін өзің өлтірді деген ой көкейімде сайрап тұр. Өмірде өзіңді біреудің өліміне кінәлі болу ең жаманы осы екен. Кейде өзімді ақтап, менің не жазығым бар, оның мойнына жіпті салған мен емес. Осындай екі ой санамнан кетпей жүдеп барамын. Жездемнің қырық өтіп, барлық жоралғылар жасадым. Шын мәнінде мен жездемнің заңды әйелі емес екенмін. Иә, ЗАГСке тұрмадық. Қайғыдан көз ашпаған мен соны енді ғана білдім ғой. Жездемнің атындағы біраз дүние мүлік бар екен. Ғайшаны жетімдер үйіне жібермей, өз қамқоршылығыма алдым. Анам мен әкем мені қолдап, менің қайта жоғары оқу орныма түсуіме барынша көмектесті. Ғайша екеуміз дағарада үйде тұрып жаттық. Ғайшаға барынша аналық жылуымды беруге тырыстым. Арада бірнеше жыл өтіп, Ғайша мектеп бітірді. 18 жасқа толған Ғайшаға үй өз атына аударылды. Ал мен жездемнің бірде-бір мүлкіне тимедім. Оқуымды оқып, мектепке бастауыш мұғалім болып жұмыс жасадым. Екінші мәрте тұрмысқа шығу дегенді мүлдем ойламадым. Анам байғұс ара-тұра келіп, тұрмысқа шығуымды жиі айтып жүрді. Ал менің бар ойым әпкемнің аманатын жылатпай өсіріп, өмірде өз орнын тапса екен деп қатты армандадым. Ғайша өте мейірімді балажан еді. Қалаған оқуына түскен қыз, ол жердегі декан апайымен жақсы араласып, кейде сол апайының бөпесін бағады екен. Ол үйдегі апайы мен оның күйеуі менің Ғайшамды өз қыздарынан кем көрмей үйіне жиі шақырып қонақ етеді екен. Әкесінің қайтқан күніне 5 күн қалғанда Ғайша телефон шалды. Мені әпке деп атайтын. Мен оған анам деп атауға рұқсат бермедім. Әпке, қалайсыз, амансыз ба? Иә, ботам, бәрі жақсы, өзің қалайсың? Әпке, жақында әкемнің қайтқан күніне орай Құдай тамақ берейік. Мен деканнан сұрандым, бір аптаға жіберді. Жарайды жаным, онда мен үйді реттей берейін. Осы күнге дейін бұл сөзді айтпайтын. Ғайшамның аяқ астынан осылай айтқанына таң қалдым. Ішімнен ойлап қоямын, жаныма өсиіп кеткен бе өзі? Әлде түсінде әкесі кіріп жүр ме екен? Ғайша оқуға кеткелі әкесіне Құдай тамақ жасалмады. 2 күннен соң Ғайшам оқудан сұранып келді. Келген бойда құшақтасып ұзақ тұрдық. Онан кешке жатарда да құшағымыз айырылмады. Ботам-ау, неге үндемей жатырсың? Әдетте оқуда қызықтарыңды айтушы едің. Айтшы жаным, бір жағдай болды ма деп сұрай бастадым. Әпке, менде бәрі жақсы. Мен тек шаршадым, ертең айтамын деп. Мені онан әрі қапсыра құшақтады. Солай екеуміз құшақтасып ұйқыға кеттік. Ертеңіне базардан анау-мынау заттарымда келіп Ғайша қасымда жүр. Бірақ әлде жүзі солғын. Кеше жолдан шаршап келді деп ойладым. Ғайшашан, саған не болды? Айтшы қане күнім. Маған солғын тартқан түрің ұнамай тұр. Әпкетайым, еш уайымдамаңызшы. Кеше пойызда тамақтан ұшынып қалдым. Содан сәл ішім ауырып мазам болмай тұр. Ойбай, жүр онда емханаға барып асқазанын тазалайық деп шошып кеттім. Әпке, жаңа ғана дәрі іштім, қазір басылады. Одан да ертең күнге дайындық жасайықшы деп көңілімді алдағандай болды. Кеш бата Ғайшам тағы қиналып ішін ұстап жата кетті. Қорқып кеткен мен дереу жедел жәрдем шақырып ауруханаға бардық. Алайда ауруханаға кірген бойда Ғайшамның демі үзілді. Сап-сау жас қыз еш ауырмастан мені тастап кете барды. Пойызда жеген тамағынан қатты ұшынған қыз уланған екен. Ол асқынып өмірмен қоштасуға келді. Әкесіне Құдай тамақ беремін деген алтынымның сол күні жаназасы шықты. Бұл қандай тағдыр? Әкесінің қайтқан күнде Ғайшам да қайтты. Осы бір ауыр қайғы мені әбден қатты қинады. Осы күнге дейін Ғайша үшін өмір сүрген едім. Енді кім үшін өмір сүремін? Ұзақ уақыт тағы күйзеліске түстім. Кезінде жездемді сонша қарғағаным рас.
талай көз жасыма шомыла қарғадым, бірақ соншалықты осындай болатынын білгенімде әттең жездемнің әйелі болып жүре берер едім. Ең болмаса Ғайшамның өлімі болмас еді. Осындай ауыр ойдан құтылмаған мен өз еркіммен жұмыстан шықтым. Жарты жыл өзіме келе алмай ұзақ қиналдым. Анам барынша қолдап бұл қиындықтан алып шықты. Ойлана келе бәрін тастап Алматыға көшіп кеттім. Бұл жақта балалар үйіне жұмысқа орналастым. Жетім қалған балалар менің өмірімді өзгертті. Оларды бағу мен үшін өте жауапты іс. Арада біршама жыл өтті. Қазіргі таңда мен жетім балаларға анамын. Олардың күлкісі маған бақыт сыйлайды. Бар өмірімді осы бейкүнә балаларға арнауды шештім. Бұл балалар менің қайғымды ұмыттырды. Бірақ кейде әттең-ай деген өкініштер жүрегімнен дақ сияқты кетпей қойды.